әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Адамзаттың қазіргі құрған өркениеті мұнайға тәуелді, электр қуатына байлаулы. Қарамайды біздер жердің терең қыртысынан, теңіздің терең түбінен өндіріміз. Ал электрді өзендерді бел ортасынан буатын ГЭС, тонналап көмір жағатын ТЭЦ, атом станциялар арқылы өндіріп жүрміз. Қуат алудың біз айтқан барлық тәсілі аса қауіпті. Бұдан кейін әлбетте әлемдегі экологиялық ахуал да асқына түседі. Экология түк емес. Дәл осы қарқынмен жүре берсе, 30-40 жылда барлық ресурс түгеселеді екен. Сондықтан алпауыт елдер жаңартылған, баламалы энергия көздеріне көбірек инвестиция құюға көшкен. Бұл үдеріске әрине Қазақстанда ілесіп бағуда. Тіпті бұл сала бойынша Орта Азия елдері ішінде көш бастап тұр. Бұдан 3 жыл бұрын елбасы жарлығымен жасыл экономика тұжырымдамасы қабылданған еді. Сол кезде Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанда жасыл энергетика мәселесімен айналысатын арнайы институт құрылуы керек. Уақыт ағымына ілесіп, аяғымызда нық тұрғымыз келсе, Самұрық-Қазына, Қазмұнайгаз және Адамекен ұлттық кәсіпкерлер палаталары бірігіп, арнайы институт жасақтап, ол жерге мамандарды шетінен жинай берген дұрыс. Қажет болса шет елдерден де шақыртайық. Оларға жұмыс істеуге мүмкіндік берейік. Мұнымен мықтап айналысу керек деген еді үкіметтің кеңейтілген отырысында. Ал президенттің 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты биылғы жолдауы еліміздің қоғамдық, саяси және экономикалық тыныс-тіршілігіндегі күрделі өзекті мәселелерді көтеруімен құнды. Онда Қазақстанның жаңа кезеңдегі дамуының 10 басым бағыты көрсетілген. Соның біріншісі индустрияландыру, жаңа технологияларды енгізудің негізін айналуы тиіс деді. 21-ші ғасырда әлемнің табиғи ресурстарға деген мұқтаждығы жалғасуда. Олар болашақта жаһандық және еліміздің экономикасын дамыту барысында ерекше маңызға ие болады. Кешенді ақпараттық технологиялық платформаларды белсенді түрде енгізу қажет. Кәсіпорындардың энергия тиімділігі мен энергия үнемдеуге, сондай-ақ энергия өндірушілердің өз жұмыстарының экологиялық тазалығы мен тиімділігіне қойылатын талаптарды арттыру керек. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Қазақстан стратегиясы тек дәстүрлі энергетиканың жоғарғы көрсеткіштеріне ғана емес, кезең-кезеңмен баламалы әрі жаңғырмалы энергия көздерін дамытуға бағытталған. Соңғы жылдар баламалы энергетика көптеген елдердің үкіметтері тарапынан қолдауға ие болды. Осы орайда Қазақстан да энергетикалық балансқа баламалы және жаңғырмалы энергияны белсенді түрде енгізуге бағытталды. Қазақстан баламалы энергия саласында инвестиция тарту жөнінен көшбасшы елдердің қатарында. Сондай-ақ, Орта Азия аумағындағы жасыл экономиканы дамытуда белсенділік танытып отырған бірден-бір ел. Қазір білімше Қазақстанда жалпы қуаттылығы 336 мегавольт болатын жаңғыртылатын энергия көздерінің 55 саны жұмыс істейді. Сол жерлерде 2017 жылы 1,1 миллиард киловатт жасыл энергия өндірілген екен. Бұл тамаша көрсеткіш. Соңғы 10 жылдың ішінде жаңартылған энергия көздерін зерттеуге, жаңа түрлерін ойлап тауға әлем бойынша 3 триллион доллар инвестиция жұмсалған екен. Егер 2005 жылы аталған секторға дүниежүзі бойынша 99 миллиард долларға құйылса, 2015 жылы бұл көрсеткіш 380 миллиард долларға жеткен, яғни 4 есеге өскен. Түсініктірек айтсақ, қазіргі таңда әлем тұтынатын электр энергиясының 1/4 бірі баламалы энергия құрылғыларымен өндіріледі. Болжам бойынша 2050 жылға қарай бұл көрсеткіш 80%-ға жетеді. Ал Қазақстан 2030 жылға дейін баламалы энергия үлесін 30%-ға жеткізу міндетін қойды. Елімізде бұл бағытта нақты қадамдар жасалып жатыр. Мәселен, Біріккен Ұлттар Ұйымының даму бағдарламасы мен Қазақстан Республикасы үкіметі еліміздің 15 қаласында зиянды қалдықтарды шығару мөлшерін азайту жобасын қолға алды. Жобаның мақсаты көміртек шығындыларын азайтатын шараларды жасақтап, қала шаруашылығына енгізу. Тізімде Алматы, Астана, Шымкент, Тараз, Қостанай, Теміртау, Ақтөбе мен Лисаковск қалалары бар. Ал Астана қаласында баламалы энергия көздерінің 50 объектісі бар. Бұлардың барлығы шағын жобалар екені даусыз. Бірақ бұл жаңаша ойлау үшін қажет, және ірі жобаларды жүзеге асыру үшін негізгі іргетас болады. Астана қаласының әкімдігімен 2016 жылы, яғни үлкен жұмыс басталды. Бұл жұмыс үлкен бір жоспар құрылды. Бұл жоспардың негізі ол баламалы энергия көздерін Астана қаласында қолдануды көтеру, яғни оның санын арттыру болып табылады. Және де ондай жұмыс атқарғанда
ең негізгі проблемалардың бірі бұл біздің климаттық жағдай болып табылды. Өйткені барлығымыз білеміз, Астана суықтығы бойынша дүниежүзіндегі екінші Астана болып табылады. Сондықтан да барлық құрылғылар бізге келе бермейді. Әсіресе күн энергиясынан жасайтындар, олар қысқы мезгілде жұмыс жасауға ыңғайсыз болып табылады. Сол себептен 2016 жылдың тамыз айынан бастап үлкен жұмыске кірістік. Яғни дүниенің түкпір-түкпірінен ең үздік деген технологияларды жинай бастадық. Біраз жұмыс жасағаннан кейін оны таптық, қазақстандық өндірушілерді таптық, шетелден де өндірушілерді таптық. 2017 жылдың экспоға дейін, яғни Астанада оны көрсету қажет болды деген мақсат қойдық өзімізге, сол мақсатты іске асуға кірістік. Сонда іске кіріскенде ең үздік деген 16 технологияны таңдап алдық, яғни 16 технологияны Астанада орнатуға мақсат қойдық. Енді осы уақытқа дейін іске асып, тәжірибеде қолданылып, халықтың көңілінен шығып үлгерген 50 объектінің негізгі түрлеріне жақынырақ үңіліп көрейік. Екі көшені, түгелмен Ұлы Дала көшесін, және де Тұрар Рысқұлов көшесін, біз түгелмен баламалы энергия көздеріне көше жарығын ауыстырдық. Яғни қазіргі кезде ол бізде түгелмен күн энергиясы және жел энергиясынан жұмыс жасайды. Сонымен қатар қалада үлкен-үлкен Smart Flower атты гүлтектес құрылғыларға орнаттық. Олар яғни күн энергиясынан күнбағыс тәріздес типте жұмыс жасайды. Яғни күн энергиясынан қуатын алады да оны көше жарығына жібереді. Таңертең күн шыққанда күнбағыс сияқты ашылып, күні бойы күннің артынан бақылап, кешке қарап қайтадан өзі қорапшасына жиналады. Сондай өте қызықты көптеген технологиялар іздеп тапқаннан кейін барлығын қала бойынша орналастырдық. Қалада былтыр орналастырған Астана қаласының әкімдігімен былтыр жабық типті остановкалар, яғни аялдамалар орнатты. Жылы олардың да 6-10 біз биыл күн энергиясына көштік. Яғни олардың түгел қуаттандыруы, жарығы, соның барлығы жарнамалық стендтер барлығы түгелмен күн энергиясына жұмыс жасайды. Бүгінде қаладағы көше шамдары жаппай қуат үнемдегі шамдарға ауыстырылып жатыр. Әр кезең-кезеңімен әлеуметтік объектілерде, мектептерде, балабақшалар мен ауруханаларда дәл осындай энергия тиімді бағдарламалар жүзеге асырылуда. Ал экологиялық тұрақтылықты сақтау үшін қала әкімдігі бірқатар көміртекті жобаларды қолға алмақ. 2017 жылы қаланың әр түкпірін орнатылған 50 жобаның ішінде тұрғындарға әсіресе гаджеттерді қуаттайтын құрылғылар ұнаған секілді. Мысалға мынау міне мобильді гаджеттерді қуаттандыруға мүмкіндік беретін құрылғы болып табылады. Яғни арнайы USB сымдар бар. Бұл арқылы біз кез келген гаджетті қуаттандыруға мүмкіндік туады. Яғни ол түгелмен күн энергиясынан жұмыс жасайды, қыс жаз мезгілінде де жұмыс істей береді. Сонымен қатар бізде міне 4 орындық орнатылған болады. Бұл орындықтар ерекшелігі оларда бізде гаджеттерді қуаттандыруға мүмкіндік береді. Яғни сыртына тегін зарядтау деген жазумен бар. Халыққа түсінікті болу үшін 2 слоттар бар, USB слоттары, яғни USB слоттары арқылы қуаттандыруға мүмкіндік береді құрылғыларды. Олардың негізгі бір ерекшелігі, олар антивандалды болып табылады, яғни оларды сындыру өте қиын болып табылады. Соққыға қатты, олар шыдамды, және біздің климаттық жағдайларға сәйкес келеді. Яғни біздің қысымыз суық, сол себептен ол біздің климаттық жағдайларға төзімді болып келеді. Сондай ерекшелікпен орнатылған. Экспо көрмесі барысында 190 ғылыми бастама көтерілген. Қазір еліміздің университеттері мен ұлттық компаниялары осы саладағы жобалар аясында бас аяғы 45 меморандумға қол қойған. Елбасы көрме аяқталғанмен қалашық базасында жасыл технологиялардың халықаралық орталығы құрылатынын айтты. Ол трансформациялық энергетикалық сектордағы технологиялық бизнеске баспалдақ болмақ. По большому счету то, что происходит. Орталық Ресей, Қытай, АҚШ, Үндістан мен Латын Америкасы елдерімен бірлесе жұмыс істейді. Ол экспо тәжірибесінің заңды жалғасы болмақ. Халықаралық көрменің арқасында шетелдік әріптестермен тікелей пікір алысып, тәжірибе алмасуға мүмкіндік туды. Бүгінде Ресей, Польша, Австрия, Германия елдерінің ғалымдарымен бірнеше нақты жобалар жөнінде келісімге келдік. Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қатысушылардың бірінші кездесу аясындағы баспасөз мәслихатында халықаралық көрмелер бюросының бас хатшысы Висенте Ласерталес халықаралық көрмеден кейін Қазақстан астанасына материалдық игіліктерден бөлек зияткерлік мұрада қалады деген еді. Ондағысы 4 құрлық түгел талпынып, жабыла жарыса игермек болып жатқан жасыл экономика жобалары емес пе? Экспо көрмесінен кейін, яғни біздің алдымызға бұл көрмеден өзімізге ең үлкен сондай бір тиімділік алу мақсат қойдық алдымызда. Экспода көрсетілген барлық әртүрлі технологиялардан ең үздігін таңдап, Астана қаласында болашақта қолдануға болады ма деген сұрақ қойдық өзімізге. Астана қаласының әкімінің қарамағындағы арнайы мекемелерді жинап, яғни олардың мамандарды жинап, солармен барлық технологияларды зерттедік. Соның ішінде ең
тиімді, бізге қызықты деген 8 технологияны таңдап алдық. Қазіргі кезде бұл 8 технология әзірше тек қана қарастыру үстінде, яғни оны сол арнайы мамандырылған мекемелер барлығын түгелмен аналитикасын жасап, зерттеп жатыр. Олардың қайсысы біздің қаламызға қолдануға келеді, қайсысы келмейді, оны енді болашақта сол мамандардың қорытындысы бойынша көре жатармыз. Астанадағы іргелі оқу орындары жаңа саланың мамандарын даярлауға кірісіп кетті. Жаңа кафедра базалары жасақталып, оқу бағдарламасына таныс емес пәндер қосылып жатыр. Мұның барлығы студенттерге тың саланың стратегиялық маңызын ұғындыру үшін, дейді ғалымдар. Алматылық 3 Energy компаниясы бар. Бізде мысалға олар өте ағаш тектес үлкен гүл орнатты, яғни Астана опера театрының алдында көрдіңіз, сосын Нұрлы жол бульварында ондайлар орнатылған. Содан кейін тағы бір компания мекеме жеке ол киіз үй тектес, келеге тектес, яғни күн және жел энергиясынан жұмыс жасайтын тағы да қондырғылар орнатты. Бұл оқушылар сарайының алдында орнатылған, тағы бір екі жерде орнатылған бұл. Бұл қазақстандық өндірушілер. Астаналық кәсіпорындар Экспо көрмесі кезінде 550 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Оның үстіне өндіріс өсімінің екпіні бойынша Астана өңірлер арасында екінші орынға шықты. Жалпы 2017 жылы қалада 19 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылған. Оның 15 мыңы шағын және орта бизнес саласының үлесінде. Елбасы да жасыл технологияларға инвестиция салу үшін ең алдымен бизнесті ынталандыру керектігін айтқан еді. Кіші және үлкен бизнестерді қолайлы жағдай жасап, оларға көмек көрсету, бәсекелестік арттыру болып табылады. Өйткені қазіргі таңда барлығы бәсекелестік болмаса, кішкене алға ұмтылу қиын болады. Сол жағдайдың бәрін біз әкімнің тарапынан осы Smart Astana жобасы арқылы біз іске асырып жатырмыз. Біз қаланың тыныс тіршілігінің барлық саласынан инновацияларды өздерге тұрсамыз. Ал біз аталған қаланың түйткілерін шешу үшін инновациялық идеялар мен ақылды шешімдердің бере алатын стартаптарды іздейміз. Мысалы, стартап дегеніміз не деп сұрағыңыз болса, стартап бұл инновациялардың бір бөлігі болады. Негізі стартап деп біздер кез келген жаңадан басталған бизнесті айтады. Қазір таңда стартап деп жылдам өсетін және нәтижесінде мол қаражат әкелетін жаңа ақпараттық жобаларды атайды. Сарапшылар бір ауыздан Қазақстанның бұл салада әлемде жетекші орынға ие болуына барлық алғышарттар мен мүмкіндіктер бар екенін айтады. Бұл елімізді жаңа, үлкен бір белес күтіп тұр деген сөз.